Сүйеміз қай жерде де. Сондықтан енді тек қана сіздің шаңыраққа той деп барайық. Құтты болсын. Ал. Мына бірінші Аллаға, екінші мына Қарекет қоры, Өсербай ағай, сіздерге көп көп рахмет. Алла разы болсын. Барлығымызға да үй бұйырсын, үйлі болыңыз, тек балапандарымыз ауырмасын. Рахмет көп көп Қарекет қорына. Енді жаңа оқу жылының алдында жақсы жаңалықпен бастап жатсыздар. Ары қарай да осындай жақсы жаңалықтарыңыз көп болсын. Сәттілік тілеймін. Ал, құтты болсын. Бала шағаға бұйырсын. Рахмет. Рахмет болсын. Сендердің де Ішіне тек той көп болсын, иә, балдарың тек қызығын көр. Жеңіс, құтты болсын, 3 бөлмелі үй. Ал, берекелі болсын, бісміллә, оң аяғыңызбен.